Жамбыл облысының экономикасы биыл қанча пайызға өсіп отыр? Жыл басында белгіленген меже орындалама. Менің болжамым бойынша, барлық индикаторды Жамбыл облысы орындауға толық мүмкіншілігі бар. Керек болатын болса, қазір біз мынандай талап қойып отырмыз. Бізге қойып берген жағы экономикалық өсім 3-8 болатын болса, 14%-ға дейін жеткізуге болады. Асқар Мырзахметовтің Әулиеата өңірін гүлдендіру стратегиясының негізі неде? Жұмысты жүргізудің жаңа тәртібі, белгіленген нысаналы индикаторлар өз жемісін берді ме? Біз сынау үшін келген жоқпыз. Біз сұрау үшін келдік. Жамбылдықтардың тұрмысын жақсартып, тіршілігін тіктеу басты мақсат. Бұл бағытты әкімдік не атқарды? Газы жоқ ауылдар көгілдір отынның қызығын қашан көреді? Бірінші кезекте биыл шешетін мәселеміз жаңағыдай, міне, газ барып тұрған елді мекендерде анау бағаның қымбаттығынан халық қазір кіргізе алмай отырса, соны бірінші кезекте шешуіміз керек. Көне Тараздың келбеті өзгеріп, көшелері түрленді. Көпшілікке арналған орындардың сәні кіріп, мән мазмұны айқындала түсті. Шаһарда тағы қандай өзгеріс күтіп тұр? Облыстың орталығына қарап, жалпы облысқа баға беріледі. Облыстағы жағдайды байқауға болады. Бұл Асқар Мырзахметовтің Жамбыл облысы әкімі қызметіне кіріскелі бері атқарылған жұмыстардың бір парасы ғана. Жамбыл өңірінің биылғы тынысы мен болашақтағы бағдары жайлы толық мәліметті 21 желтоқсан күні 19:00-де Жамбыл арнасында аймақ басшысы Асқар Мырзахметовтің қатысуымен өтетін әкім сағаты хабарында. Тікелей эфир барысында облыс әкімі тұрғындардың сауалдарына жауап беріп, аймақта жыл басынан бері атқарылған тірліктер жайлы баяндайды. Тікелей эфир телефонының нөмірі 45-38-00. Сұрақтарды алдын ала жолдау 45-94-25 нөмірі арқылы жүргізіледі. Сондай-ақ Жамбыл арнасының әлеуметтік желілердегі парақшалары арқылы да өз сұрағыңызды қоя аласыз. 21 желтоқсан 19:00-де Жамбыл арнасы әкім сағаты.